Басты ақпараттық арнаның эфирінде жаңалықтар, армысыздар, студияда Нұрбек Жәлел. Ақордада мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елімізге арнайы сапармен келген Словакия сыртқы істер министрі, әрі Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының төрағасы Мирослав Лайчакпен кездесті. Басқосуда тараптар екіжақты әріптестік мәселелерін талқылады. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан жүзеге асырып келе жатқан сыртқы саясаттың бейбітшілік сипатын атап өтіп, халықаралық ұйымдармен сындарлы ынтымақтастыққа баса мән беретінін айтты. Мәртебелі мейман Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының мақсаты қақтығыстардың алдын алу, қауіпсіздікті қамтамасыз ету, әрі жан-жақты әріптестік орнату екенін алға тартып, Қазақстанның әлемдік дағдарыстарды реттеудегі стратегиялық рөліне тоқталды. Сізбен Нұрсұлтан қаласында көрісіп отырғаныма қуаныштымын. Біздің елге Словакияның сыртқы істер министрі, әрі Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының төрағасы ретінде келіп отырсыз. Қош келдіңіздер. Рахмет, президент мырза. Біздің делегацияны қабылдауға уақыт бөлгеніңіз үшін алғыс білдірем. Осы сәтті пайдаланып, Қазақстан Республикасы президент лауазымына тағайындалуыңызбен құттықтағым келеді. Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының төрағасы ретінде Қазақстанға іссапармен келгеніме қуаныштымын. Біз бұл бірлестікке жетекшілік ету арқылы адамзат баласының игілігі үшін жұмыс істеуді мақсат етіп отырмыз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев, парламент сенатының төрайымы Дариға Назарбаеваны, премьер-министр Асқар Маминді, конституциялық кеңестің төрағасы Қайрат Мамиді, сондай-ақ парламент мәжілісі төрағасының орынбасары Владимир Башконы қабылдады. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызмет хабарлады. Кездесу барысында елдің ішкі саясатына қатысты өзекті мәселелер талқыланды. Парламент сенатының төрайымы, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының төрағасы, Словакияның сыртқы және еуропалық істер министрі Мирослав Лайчакпен кездесті. Дариға Назарбаева халықаралық ұйымға төрағалығын бастаған Словакияны құттықтап, Қазақстан күрделі халықаралық жағдайда жүзеге асып жатқан словак миссиясының басымдықтарын қолдайтынын атап өтті. Кездесу барысында Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының бітімгерлік әлеуетін нығайтуға баса назар аударылды. Лайчак мырза ұйымның қарулы қақтығыстар аймақтарындағы шиеленісті азайтып, келіссөздер үдерістерін дамытуға баса назар аударатынын айтты. Ал еліміздің жоғары палата спикері Ауғанстандағы ахуалдың өрістеуіне байланысты алаңдаушылығын білдіріп, Орталық Азияның осы өңірін назардан тыс қалдырмауға шақырды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Катар астанасы Дохада өтіп жатқан парламентаралық одақтың 140-шы ассамблеясына қатысты. Бүгінгі жаһан мемлекеттері үшін аса өзекті бейбітшілік пен қауіпсіздік мәселесі талқыланған алқалы жиында сөз алған мәжіліс спикері тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың бейбітсүйгіштік бастамаларына тоқталды. Парламенттің делегацияның жұмыс кестесі екіжақты кездесулерге толы болды. Толығырақ Катардан әріптесім Индира Жылқайдарованың репортажы. Тақырыбы ауқымды парламентаралық одақтың 140-шы ассамблеясына шартараптан жиылған сан елдің делегаттары бір-біріне ерекше ілтипат көрсетіп әлек. Тіпті еркін деген еуропалықтардың өзі мұсылман еліне құрметін киім киісінен ақ байқатты. Қаузалатын тақырып та осал емес – бейбітшілік пен қауіпсіздік. Әлемнің әр жерінде қақтығыс қылаң беріп, лаңкестік лаңы шарпыған шақта тақырып өзекті ақ. Катар астанасындағы алқалы жиынға Қазақстан парламентінің делегациясын мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин бастап келді. Ассамблея отырысына қатысқан әлем парламентшілері бейбітшілік пен құқықтық тәртіп қана тұрақтылық кепілі болатынын еске салды. Осы ретте тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бітімгерлік бастамалары көпке үлгі. Нұрсұлтан Назарбаев. Тақырып бүкіл жаһан жұртына ортақ. Осы тұста Қазақстанның тұңғыш президенті Назарбаевтың бейбіт сүйгіштік бастамаларын ерекше атауға болады. Нұрсұлтан Назарбаев әлемнің алпауыт державалары тұрақтылық үшін тізе қосып, күш біріктіру қажеттігін үнемі айтады. Парламентаралық одақ мүшелері күн тәртібіндегі осы өзекті мәселені шешуге зор үлес қоспақ. Иә, парламентаралық одақтың саяси күші мығым. Қазір оған 180-ге жуық мемлекет, 12 парламентаралық ұйым мүше. Жиында сөз алған парламент төрағасы Нұрлан Нығматулин, Қазақстан тәуелсіздік алғаннан бері жалпы адамзат құндылықтарын сақтауға күш салып келе жатқандығына тоқталды. Бұған Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамалары дәлел, деді мәжіліс спикері.
сенім мен серіктестіктің тиімді тетіктерін нығайту күзде өтетін Еуразия парламенттері спикерлерінің 4-ші кеңесінде талқыланады. Ол тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Еуразия идеясының 25 жылдығына орайластырылады. Сіздердің тұңғыш президенттеріңіз Нұрсұлтан Назарбаев Еуропа мен Азия және жаһандық қауіпсіздік тақырыбында айрықша бастамалар көтергенін бүкіл әлем біледі. Біз парламентшілер Нұрсұлтан қаласында өтетін жиында көпті толғандырған мәселелерді қозғайтын боламыз. Парламентаралық одақ алаңында мәжіліс спикері бірқатар екіжақты кездесулер өткізді. Катардың консультативтік кеңесінің төрағасы Ахмад бен Абдалла бен Заид әл-Махмудпен кездескен Нұрлан Нығматулин өзара серіктестікті тереңдету қажеттігін айтты. Мәжіліс төрағасы Ресей мемлекеттік думасының спикері Вячеслав Володинмен екі ел арасындағы берік ынтымақтастық жайын сөз етті. Біз енді Нұрсұлтан қаласында өтетін ауқымды шараға дайындаламыз. Онда жаһандық қатерлерге назар аударылып, аймақаралық серіктестік мәселелері қаралады. Біз бейінді комитеттердің байланысын да арттыруға мүдделіміз. Нұрлан Нығматулин бүкіл қытайлық халық өкілдері жиналысы төрағасының орынбасарымен де кездесіп, әріптестік жайына тоқталды. Осы Катар мемлекетінде өткен барлық кездесулерде парламент өкілдері 40 айында Нұрсұлтан қаласында болатын Евразия елдері парламенттері спикерлерінің 4-ші кеңесіне ерекше ықылас көрсетіп отыр. Бұл ең алдымен елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың халықаралық беделі және әлемдік саясаттағы рөлі өте жоғары екенін тағы бір нақты көрсеткіші, тағы бір нақты дәлелі деп санаймыз. Шынайы өзара түсіністік басты құндылық. Шараға қатысушылар мұны жақсы біледі. Бұл ретте бейбітшілік пен тұрақтылық нығы орнаған Қазақстанның әлем алдындағы абыройы биік. Енді мүмкіндіктер мен мүдделер тоғысатын шара Еуразия мемлекеттері парламенттері спикерлерінің 4-ші отырысында сан салалы байланыстар нығаятынына күмән жоқ. Индира Жылқайдарова, Жомарт Елеуов, Айбол Жұмағұлов, Асқар Абілдаев, Хабар 24, Катар астанасы Дохадан. Көпшілікті толғандырып жүрген көкжайлау курортының құрылысы кейінге қалдырылды. Бүгін Алматы әкімі осындай ұсыныс жасап, қоғамдық кеңес мүшелері оған бірауыздан қолдау білдірді. Бұл істе асықпаған жөн деген Бауыржан Байбек барлық сарапшының пікірін ескеріп, жаңа жобаны мұқият пысықтауды тапсырды. Толығырақ тілші материалында. Көкжайлауда халықаралық курорт салу туралы әңгіме бірнеше жыл бұрын басталған болатын. Жоба құнының қымбаттығы өз алдына 20 мың қарағай кесілуі керектігін хабар жұртшылықты дүрліктірген еді. Ал қоғамдық пікірді ескере отырып жасалған көкжайлау курортының жаңа жобасы түбегейлі өзгерген. Бұл тұжырымдамаға сәйкес көкжайлау халықаралық емес қалалық курорт болады және де жыл 12 ай демалушылардың игілігіне жарамақшы. Проведена оптимизация затратной части. Шығындарды қайта қарадық. Табиғатқа барынша аз салмақ салуға тырыстық. Жоспарланған құрылыс алаңы 14 есеге азайды. Кесілетін ағаштардың санын 26 есеге дейін қысқарттық. 100 гектар жерді ұлттық паркке қайтадан қайтарып береміз. Жаңа тұжырымдамаға сәйкес курорт аймағында жекеменшік коттедждер мүлдем салынбайды. Жақында туризмді дамытудың 2025 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасы қабылданады. Құжатта Алматы тау кластерін дамытуға ерекше көңіл бөлініп отыр. 2025 жылға дейін тау-шаңғы туризмін 3 кластер бойынша дамытуды жоспарлап отырмыз. Ол Түрген, Алматы және Қаскелең таулары. Осы үш жерде шаңғы жолы 456 шақырымдық 10 курорт болады. Бұған қоса тауларда ұзындығы 1000 шақырымдық жалғызаяқ жолдар салынады. Біздің жоспарымыз бойынша тау кластерін жүзеге асыратын болсақ, Алматы агломерациясында 20 000 жұмыс орны ашылады. Бауыржан Байбектің айтуынша, алдағы 3-5 жылда қазір жұмыс істеп тұрған курорттарды дамытуға күш салынады. Тәжірибе жинақталып, мамандар дайындалады. Курорттарға келушілердің пікірлері зерттеледі. Тек содан кейін ғана көкжайлауды салу қолға алынады. Барлық сын пікірлерді ескере отырып, салынатын көкжайлау елдің игілігіне, қаламыздың болашағына қызмет ететін, алға қойған мақсатына жауап беретін әлемдегі ең үлгілі тау шаңғы курортының біріне айналатынына сеніміз кәміл. Өткен жылы Алматыға миллионнан астам турист келсе, оның 365 мыңы шетелдіктер екен. Сарапшылардың пікірінше, туризм бизнесі сауатты ұйымдастырылса, жыл сайын 2 миллиард доллар пайда табуға болады. Әкім дүниежүзілік электронды сауданың жылына 55% дамып келе жатқанын тілге тиек етті. Есесіне дәстүрлі сауда саттық қысқарып келеді. Демек, 100 мыңнан 200 мыңға дейін адамды еңбекпен қамтып отырған Алматы базарларындағы жұмыс орындары қысқарады. Қала басшылығының туризмге ерекше мән беріп отырғанда сондықтан. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан.
Менің ұсынысым бойынша көкжайлау курорттық жобасы кейінге қалдырылды. Бұл шешімді қолдаймын. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматы қаласы әкімі Бауыржан Байбектің Таушаңғы шипажайы құрылысының жобасын кейінге қалдыру жөніндегі шешіміне қатысты осылай деп пікір білдірді. Президент Твиттердегі парақшасында бұл істе асығыстық танытуға болмайтынын да атап өтті. Еске сала кетейік, бұған дейін жобаны жүзеге асыруға 1,5 миллиард ақш доллары қажет екені айтылған болатын. Алайда кейін Алматы әкімі экономикалық тепе-теңдікті сақтап, әлеуметке әсерін азайту үшін сарапшылар мен тұрғындардың пікірін таразылауды ұсынып, ауқымды шаруаны кейінге шегерді. Алматыда халықаралық парктер шеруі 2019 шарасы басталды. Елімізде ерекше қорғалатын Іле Алатауы мемлекеттік ұлттық табиғи паркі Наурызбай ауданы әкімшілігімен бірлесіп, халықты табиғатты қорғауға шақырды. Дүниежүзі бойынша өткізіліп отырған шеруге биыл Наурызбай ауданының оқушылары қатысты. Олар еліміздің әсем табиғаты тақырыбында ән шырқап, сурет салып, өлең де жазды. Шараның мақсаты жастарды сиреп бара жатқан жан-жануарлар мен өсімдіктерді сақтап қалуға жұмылдыру. 200 мың гектарға жуық жерді алып жатқан Іле Алатау мемлекеттік ұлттық табиғи паркінде бірегей шренг шыршасы, қызыл кітапқа енген сивер салмасы және таулы аймақта өсетін өріктер сонымен қатар еліміздің нышанына айналған тау барысы да бар. Осындай құндылықтарды сақтап қалуға бағытталған парктер шеруі шарасы 5 маусымға дейін созылады дейді ұйымдастырушылар. 15 мыңға жуық ағаш отырғызуды жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар құстарға арнап әр шатқалда ұяшықтар үйлеуді жоспарлап отырмыз. Және де әр шатқалда біз экологиялық десанттар, экодесант деп айтамыз, жаңағы сенбіліктер, 1000 метр кубтан астам қоқысты шығаруды жоспарлап отырмыз. Рудный қаласындағы құс фабрикасында болған өрттен 5000-дай құс қырылды. Тілсіз жау болтыр салынған құс өсіретін ғимаратты тұтанған. Салдарынан электр қалқаны, құс тезегін тазалайтын құрылғы және нысанның төбесі отқа оранды. Болжам бойынша өртке электр желісінің қысқа тұйықталуы себеп. Құрбан болған, зардап шеккен адамдар жоқ. Қызыл жалынмен күреске жеке құрамдағы 32 құтқарушы мен 6 техника жұмылдырылды. Олар отты 2 сағат ішінде толық сөндірді. Өрттің жарпы көлемі 110 квадрат метр болды. Рудный қаласынан 3 өрт сөндіру машинасы сонда шықты. Және де қаладан 2 өрт сөндіру машинасын сонда өрт сөндіру үшін біз жібердік. Арман қарай материалдық шығын қанша болатын біздеге 3 күннің арасында береді. Ақмола облысындағы Целиноград және Астрахань аудандарында тасқын қаупі әлі толық сейілген жоқ. Тіпті кей жерлерде судың деңгейі белгіленген мөлшерден 50 сантиметрге көтерілген. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Алексей Советов хабарлады. Оның айтуынша, қазір апаттың алдын алу шаралары жүргізіліп жатыр. Қазір облыстағы 14 аумақта жағдай тұрақталды. Бұл тізімге Атбасар, Аршалы және Сандықтау аудандары да қосылды. Жабай және Қалқұтан өзендеріндегі су деңгейі апта соңына дейін төмендейді деп болжанып отыр. Су тасқыны кезеңі басталғалы бүлінген 40 тас жолдың 25-інде қозғалыс жанданды. Дегенмен құтқарушылар қауіп әлі сақталып отыр дейді. Сложная ситуация у нас также складывается. Климовская бөгетіндегі жағдайда күрделі. Онда 8 миллион текше метр су болған. Жоспар бойынша судың 3-тен 2 бөлігі ағызылды. Қайрақты өзенінің маңайында орналасқан елді мекендердің ешқайсысын су басқан жоқ. Осылайша біртінде апаттың алдын алып жатырмыз. Алайда қауіп толық сейілді деу әлі ерте. Жағдайды бақылаудан шығармаймыз. Шығыс Қазақстан облысында су тасу қаупі бар аумақтар толық бақылауда. Бұл туралы облыстық төтенше жағдайлар департаменті хабарлап отыр. Бесқарағай ауданындағы Кривенко ауылынан 6-7 шақырым жердегі Ертіс өзенінде мұз кептелісі орын алып, жағалауға су жайылған. Қазір осындағы орта мектептің ғимаратында жедел штаб жұмыс істеп тұр. Жетішар ауылдық округі бойынша 6 жерде тәуліктік бақылау орнатылған. Жергілікті тұрғындарға төтенше жағдайға дайын болу керектігі ескертіліп, нұсқаулар берілді. Қазір Кривенко ауылында 11 техника мен 34 адам су тасқынының алдын алуға күш салып жатыр. Мердігер ұйымның жауапсыздығынан Павлодар облысындағы Қаныш Сәтбаев атындағы Ертіс Қарағанды арнасының бір бөлігі топырақпен көміліп қалған. Олар ел ордаға апаратын автобанның бойындағы көпірдің құрылысын орта жолда тастап кеткен.
Осындай қиындықтарға қарамастан стратегиялық нысан жыл сайынғы табиғат қорғау мақсатындағы су босату жұмыстарын уақытында бастады. Өңірдегі су тасқынының екінші кезеңі қандай болмақ? Ақмарал Есімханова тарқатады. Мердігер ұйымның салғырттығынан автобан бойындағы көпір құрылысы тоқтап тұр. Салдарынан осы учаскедегі арнаның ені 38 метрден 12 метрге қысқарып қалды. Ал тереңдігі 5 метрдің орнына 2,5 метр болып отыр. Осыған орай арнаның әкімшілігі дабыл қағып салалық мекемерге ресми хат жолдаған. Согласно республиканского проекта, жоба шеңберінде арнаның су өткізгіштігіне нұқсан келмеу керек. Әзірге осындай олқылықтар бар. Қазіргі уақытта көрсеткіштер нормаға сай емес. Біз тиісті органдарға хат жаздық. Осылай жалғаса берсе, үрдіс бұзылуы мүмкін. Сейчас разборка правой стороны. Алдағы уақытта оқылықтарды жоямыз. Өткен жылдың күзінде субмердігер ойым жұмысын тоқтатты. Енді басқа ойым келет. Олар 70 миллион тенгенің жұмысын игермеген. Мәселе сот арқылы шешілет. Оны уақыт көрсетер. Осындай қиындықтарға қарамастан орталық Қазақстан мен Елорда халқын ауызсумен қамтып отырған Ертіс Қарағанды арнасынан Шідерті Өлең таумағына су босату уақытында басталды. Оның көлемі 100 миллион кубометр. Жалпы бұл бір айдың ішінде Екібастұз бен Ақтоғай аудандарының лимандық жайылымдарына су босатылады. 21 мың гектар жалпы оның көлемі. Және де Екібастұз бен Ақтоғай аудандарының көлдері, тоғыз көл, Шідерті өлеңті системасының көлдеріне жіберіледі. Яғни ол бұрынғы болған компенсациялық су босатулар. Мамандардың мәліметінше табиғат қорғау мақсатындағы ұрдыс 22 күнге созылады. Шідерті өлеңті экожүйесінің тепе-теңдігін қамту үшін арнаның гидронысандары жөндеуден өткізілген. Жалпы Ертістің жоғары жағынан да су босатуға дайындық басталды. Салық мекемелер есептік жұмыстарын қолға алды. Биылғы жылы су өзен аумағының 700 шақырымына жайылады. Жуық арада облыста су тасқыны кезеңінің екінші толқыны басталады. Яғни Шүлбі және Бұқтырма су қоймаларынан табиғат қорғау мақсатында су босатылады. Мамандардың болжамынша биылғы көктемде облыс аумағына 5 миллиард текше метр су жіберілмек. Бұл дегеніміз еліміздегі ең ірі су артериясының шабындық және жайылымдық жерлердің 80%-не су жайылады деген сөз. Осылайша бірегей экологиялық жүйенің тепе-теңдігі қамтамасыз етіледі. Марал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий, Хабар 24, Павлодар облысы. Маңғыстау облысында мектеп тапшы. Ақтау қаласы мен Түпқараған, Қарақия және Мұнайлы аудандарында 6 мектептің оқушылары 3 ауысымда білім алуға мәжбір. Ал 5 мыңға жуық бала өзге ауылдарға қатынап оқиды. Халық саны қарқынды өсіп жатқан аймақта жылына кем дегенде 15 мектеп салу керек дейді мамандар. Басқұдық ауылындағы нөмірі 9-шы орта мектеп 960 орынға арналған. 1800 оқушы оқуы тиіс мектепте қазір 3227 бала білім алуда. Бір жарым оқушы артық болғандықтан 3 ауысымда оқытуға мәжбүр. Бұл мектепте 1-ші сыныптың өзінде 480 бала білім алып жатыр. Алфавиттің 20 әрпіне дейін сыныптар бар. Мысалы, мынау 1-ші С сыныбы. Мұнда 20 бала білім алып жатыр. Балаларды сыйғызу үшін басшылық бұрынғы киімілетін жерді былай қоршап, парталарды қойып, балалардың білім алуы үшін осылай оқу кабинеті етіп жасақтап шығарды. Білім ордасындағы баланың көптігінен оқушыларға арналған қосымша сабақтар сенбі күні өткізіледі. Яғни оқушылар мектепке аптасына 5 емес, 6 күн барады. Сондай-ақ мектеп басшылары тығырықтан шығу үшін 3 қабатты ғимараттағы бос жерлердің барлығын, тіпті дәлізді де оқу сыныптарына айналдырған. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мына рекреацияларды кабинетте жасақтағаннан кейін, қалай болғанда да осы дәліздерді жарық етіп, жарыту мақсатында қазіргі стендтерді осындай бір заманауи түрін жасақтадық биылғы оқу жылында. Яғни мына жерде мысалы өздеріңіз көріп тұрғандай әрбір бірлестік, 14 бірлестік болатын болса, 14 бірлестікке арналған осындай стендтер бар, жарықтандырып тұратын. 34 мың адам тұратын Басқұдық ауылында 2 мектеп бар. Оған сыймай қалған оқушылар 5 шақырым жердегі аудан орталығына қатынап оқиды. Ауданда Басқұдықтан өзге Атамекен, Батыр ауылдарының балалары да көрші ауылдардағы мектептерге барады. Тасымал жұмыстарына 82 арнайы автобус бөлінген. Жергілікті қазынадан жылына 320 миллион теңге жұмсалады. Алыста
ауылдағы 5-ші мектепте оқимыз. Ауылда мектеп жоқ па? Ауылда мектепте бар, бірақ оған балдар көп барады, сол үшін біз семей қалдық. Маңғыстау облысы бала туу көрсеткішінен елімізде бірінші орында тұрса, Мұнайлы ауданы аймақтағы табиғи өсімнен көш басында. Мұнда жылына 9000 бала туылып, 4500 оқушы бірінші сыныпқа қабылдануда. Халық санының артуына орай мектепке деген қажеттілік ай сайын өсіп жатыр, дейді аудан басшысы. 7 мен 9 мектептің қасына қазір пристройка салынады, 320 орындық. Қазір біз оны биыл аяқтап, енді биыл аяқтайды деп айта алмаймыз, но келесі жылы аяқтаған жағдайда біз тек қана 2-3 жылға ғана біз мәселені шешеміз. Бұл екі ауылда. Өйткені Атамекен ауылында 40 мың халықтың саны, Басқұдық ауылында 31 мың халықтың саны. Былай айтқанда, мына көрші Қарақия мен Түпқараған ауданынан халықмен бірдей. Аудан басшылары үш ауысымда оқу мәселесін шешуге, жеке инвесторларды тартуға кірісті. Қазір екі кәсіпкер мен екі мектептің құрылысын бастауға келісім жасалуда. Десек те, мектеп тапшылығын түбегейлі жою үшін жылына кем дегенде 6 мектеп салу керек. Бұл республика деңгейінде шешілетін мәселе, дейді аудан әкімі. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Жамбыл облысында мемлекеттік мекемелердің 20 мыңнан астамы осы уақытқа дейін тиімсіз қолданылып келген. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті аймақтағы 497 мемлекеттік мекемеде арнайы тексеру жұмыстарын жүргізіп осындай байламға келген. Қазір өңірде осы артық алаңдар қызметтік мақсатта пайдалануға беріліп жатыр. Бұл экономикаға да оң әсерін тигізіп, 40 миллион теңгеден астам қаржыны үнемдемек. Мәселен, Тараз қаласы әкімдігі білім бөлімінің басшысы демалыс бөлмесін құжаттарды сақтайтын кабинетке оңтайландырды. Енді мамандардың есеп қисап қағаздары бір жерге шоғырландырылып, жұмысты жеңілдетпек. Мынау менің бұрын демалыс комнатам бөлмесі болатын, демалысқа арналған. Ал енді өздеріңіз білесіздер, үлкен тапсырма берілгенін, тапсырмадан кейін осы бөлмені осындай құжаттарды сақтайтын бөлмеге айналдырып отырмыз. Облыс бойынша мынау мемлекеттік органдармен алып отқан алаңдарын заттай нормаларын сақтамаудың 20 мыңнан аса шаршы метр артық алаңдар анықталды. Қазіргі таңда енді мекемелерді бір жерге орналастырғаннан бір 40 миллионнан аса қаржы жылдық үнемделеді деп есептеп отырмыз. Маңғыстаулық полицейлер сәуірдің бірінен бастап арыз шағымды WhatsApp желісі арқылы да қабылдауға көшті. Осы мақсатта Ақтаудағы фронт кеңседе арнайы ұялы телефон нөмірі бекітілген. Оған ай басынан бері 80-нен астам дерек келіп түсіпті. Тәртіп сақшыларының айтуынша, олардың басым көпшілігі жол ережесін өрескел бұзуға қатысты болған. Фото және бейне түсірілім тіркелген шағымдар дереу қаралып, кінәлі тұлғаларға әкімшілік шара қолданылуда. Многие водители скидывают видеоролики. Көп жағдайда WhatsApp нөміріне деректер көлік жүргізушілерінен келіп түседі. Бейне тіркегіш құралы жазған кадрларды қарап, заң бұзушылықтың қашан және қай жерде болғанын анықтаймыз. Мұнан соң хаттама толтырылады. Бізге жолданған әр хабарламаға міндетті түрде жауап жазылады. Дені сау аймақ халықаралық жобасы аясында Қызылорда облысында кешенді шаралар жүзеге асырылады. Алғашқы қадамы ретінде медициналық ем-домның қол жетімділігі арта түседі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау күніне орай облыстық медициналық орталығы ашық есік күнін өткізді. Жұмысын таңғы би жаттығымен бастаған аққалаттылар көпшілікті салауатты өмір салтын ұстануға шақырды. Сырбойлықтар емханаға қаралып, жолдамасын алмай-ақ көп бейінді аурухананың білікті дәрігерлеріне тікелей жүгінуге мүмкіндік алды. 300-дей тұрғын алдын ала тіркелусі және өздеріне ыңғайлы уақытта келіп, медициналық кеңеске қанығып, озық қондырғылардың қызметін пайдаланады. Акция өңірдің барлық медициналық ұйымдарында ұйымдастырылады. Денсаулық күнінің бастауы 1948 жылдан басталады, яғни дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының құрылған жылы. Осы ұйымға бүгінгі таңда әлемнің 200-ге жуық елі мүше. 1950 жылдан бастап осы мерекені атап өту дәстүрге айналды. 2018 жылы облыстық медицина орталықта ашық есік күні 4 рет өткізілді, және осы іс-шара аясында 2000-ға жуық тұрғындарға кеңес беріліп, медициналық көмектер көрсетілді.
Сүт өндірісі бойынша Шығыс Қазақстан облысы елімізде көш бастап тұр. Тек 2018 жылы 915 мың тонна сүт өндіріліпті. Қазір Өскеменде осы саланы одан әрі дамыту үшін тағы бір ірі зауыт салынып жатыр. Ол іске қосылғанда сүттен жасалатын тағам түрі қазіргіден де көбейеді. Және ең бастысы жүздеген жаңа жұмыс орны ашылады. Бұл сүт зауыты еліміз бойынша ең ірі кәсіпорындардың бірі. Ең алғаш ашылғанда 3 тонна ғана сүт өңдесе, қазір 130 тоннаға жетті. Дайын өнімде 2 есеге артқан. Жақында ғана кәсіпорын толық жаңғыртылды. Италияның соңғы үлгідегі қондырғылары қойылды. Жаңа қойылған қондырғылармен жұмыс істеу оңай. Жарты литрлік ыдыстарға дәлме-дәл құйылады. Бұрынғы автоматпен өнім көлемі 2000 есе болса, қазір тағы 1000 есеге артты. Бұрын сүт құйылған қалташалар қалпақсыз болатын, енді арнайы қалпақпен шығарып жатырмыз. Айран сүт қана емес, 150-ден астам өнім шығарылады. Тіпті сәбилерге арналған сапалы тағамның өзіндік бренді қалыптасқан. Бұл жұмыстың бәрі автоматты түрде жүзеге асады. Кәсіпорын өңдеу көлемін әлі арттыруды жоспарлап отыр. Болашақта тәулігіне 180 тоннаға жеткізсек, ол үшін мемлекеттің қаржылай қолдау арқасында жаңа жобаны қолға алды. Біз жаңа өндірістің құрылысын бастадық. Қазір жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Бұл жобаның жалпы құны 1 миллиард теңгедей болады. Бұл қаржының 60% несие, ал қалған 40% өз қаржымыз. Жаңа зауыт келер жылы көктемде іске қосылу мүмкін. Нәтижесінде сүттен жасалатын тағамның түрі көбейетін болады. Оған қоса 100-ге жуық жаңа жұмыс орны ашылады. Ал қазір жалпы кәсіпорында 800 адам еңбек етіп жүр. Өскеменнен Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, Хабар 24. Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің автопаркі 17 қызметтік көлікпен толықты. Бұл мақсатқа шаһар қазынасынан 118 миллион теңге бөлінді. Жаңа көліктер құтқарушылар қызметінің ұтқырлығын арттырып, табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар кезінде жедел әрекет етуге ықпал етеді деген сенімде ведомстводағылар. Бүгінде Шымкент бойынша 8 өрт сөндіру бөлімі және бір бекет бар. Бұл ірі мегаполис үшін жеткіліксіз. Сондықтан алдағы уақытта тағы 35 арнайы техника сатып алынып, жаңа әкімшілік ғимараттың құрылысы қолға алынбақ. 75 өрт сөндіру техникасы бар. Енді техника жетіспейді бізде. Бүгінгі алып атқан техниканың өзі біздің өрт сөндіруге төтенше жағдайдың алдын алу үлкен көмегін тегізеді. Енді бұл бірінші кезең, жаңа әкімнің өзі айтып кетті. Бірінші кезең 17 техника алып атамыз барлық өрт сөндіру бөлімдеріне. Екінші кезеңде 35-тен жуықтап біз өрт сөндіру техникасын алатын боламыз. Нұрсұлтан Назарбаев дәуір тұлға қоғам. Қызылордада осындай атаумен жылжымалы көрме ашылды. Облыстық тарихи өлкетану мұражай алдында әскерлендірілген қойылым көрсетілді. Патриоттық әндер шырқалып, тәуелсіз Қазақстанның құрылуымен қалыптасуындағы тұңғыш президенттің рөлі жөнінде кеңінен сөз қозғалды. Бұған дейін шиелі Қармақшы аудандарының тұрғындарына таныстырылған көрме елбасы жолы, елбасы феномені, әлем таныған елбасы және елбасы мәртебесі, ел мәртебесі деп айдар талған 4 бөлімнен тұрады. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы кітапханасы ұйымдастырған көрме 19 маусымға дейін жалғасады. Көшпелі көрменің ерекшелігі оқушылар көп жәдігерлерді қолымен ұстап, кітаптарды қарап, ашып, оқып, соның ішіндегі елбасының класстан класқа көшкен табелдерін қолымен ұстап, жаңағы тікілең бестерін көріп, бір ерекше балаларға әсер алды. Сонымен қатар жәдігерлердің ішіндегі әкелген нәрселерді әдеттегідей циклонның астында жатқан, әйнектің астында жатқан нәрселерді біз алып келіп, балалар қолымен ұстап. Елбасы қауіпсіздік кеңесінде арнайы Қызылорда облысының көкейтесті проблемаларын қарап, соның ішінде арал мәселесінде қарап, үкіметке арнайы жаңағы 3 жылдық кешенді жоспарды қабылдау туралы шешім қабылдап тапсырма берген. 3 жылдың көлемінде Қызылорда облысының дамуына 264 миллиард теңге қаржы бөлінейін деп отыр. Қыруар қаржы. Осы да мына елбасының Сырелине деген, оның ішінде Арал өңіріне деген өзінің ерекше қамқорлығын көрсетеді. Әзірге айтарымыз осымен тәмәм. Эфирде қайта қауышқанша.